Ассалаумағалейкум, құрметті ағайын. Бүгін мінеміз орталық паркта адамдардың мына оңай әдіспен домбыраны тартып кете ала ма екен байқап көретін боламыз. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Саламатсыздар ма? Саламатсыздар қыздар. Домбыра тартып білесіздер ме сіздер? Бізде бұндай оңай әдіс бар еді. Просто байқап көресіздер ма? Тек тарта аласыздар ма, тарта алмайсыздар ма? Просто тек байқап. Видеоға. Өтініш көрсеңіздер. 1 минут па тек. Түсіндіріп жіберейін ме? Домбыраны алыңыз. Бірінші рет па домбыра? Міне, мына мысалы оңай әдіс бар шы. Мына сандар арқылы тартып үйренесіз. Үстіндегі санды үстінен басасыз, мысалы, астындағы санды астынан. 2 болса, 1, 2 деп астынан басасыз, өйткені астында тұр. Үстінде болса, үстінен. 0-ді баспайсыз. Мынау қағысы төменге, мынау жоғарыға. Түсіндіңіз бе? Мына 0 болса баспайсыз, ішіне. Просто төменге қағасыз, төменге. Төменге қағыңыз, мына қоңыр жерден. Мына қоңыр жерден қағыңыз. Міне көрсетіп жіберейін сізге. Қана ансай беріңіз. Мысалы, міне қараңыз. 0 болса, ішіне баспайсыз. Бұлай мына саусақпен төменге 1, 2 деп басасыз. Жоғарыға. 2 болса 2. 3 болса 3. Астында тұр. Төменге. Асырып төменге. 3 жоғарыға. Түсіндіңіз ғой? Примерно. Көресіз бе? Бірінші ештеңе баспайсыз. Просто төменге ана қоңыр жерден. Қолыңызды шамалы бүгесіз. Бұлай бүгесіз шамалы. Мына болды. Мына сұқ саусақпен. Қоңыр жерден, мына қоңыр жерден. Мына қоңыр жерден. Мына жерден, мына жерден. Төменге просто. Енді екінші пернеге барыңыз. 1, 2. Астынан екінші перне. Астынан басасыз, астынан. Сан астында тұр. Астынан басасыз, мынау үсті, мынау асты. Астынан алып келіңіз ана саусақты. Мына саусақты. Дұрыс. Үстінен басасыз. Енді жоғарыға тартасыз. Жақсы, кішкене сізге қиындау тұр ойдың. Сіз көресіз бе? Жақсы, жарайды. Беріңіз. Шама болса да айтып. Рахмет үлкен қатысқаныңызға. Сізге. Қиындау болды енді. Жақсы, рахмет. Байқап көрейік, мына оңай әдіс арқылы. Мына оңай әдіс, яғни мына сандар арқылы санап табамыз. Мынау 1, 2, 3, 4. Мысалы 4 болса 4 басасыз, 5 болса 5-ті. Мынау үсті, мынау асты. Үстінде болса үстінен басасыз. 0 болса баспайсыз. Мынау 1 болып кетеді. Ең бірінші мынау төменге, стрелка, төменге тартасыз, қағыз. Дұрыс. Домбыраны дұрыс тастаңыз. Батыр қаға беріңіз, барынша. Барынша. Енді қандай сан тұр? 0-мен? Астынан басасыз. Басыңыз үстінен. Жоқ, астынан дұрыс. Енді жоғарыға стрелка. Дұрыс. Енді 3-ке барасыз. Астыға түсе бересіз. Жоқ. 1, 2, 3. Просто астынан басасыз ғой, асты деген. Мынау асты міне. Мынау үсті, мынау асты. Төменге. Нақты жоқ, төменге, төбеден түсіресіз төменге. Енді қайтадан жоғарыға. Жоғарыға. Стрелка жоғарыға. Дұрыс. Қайтадан басынан бастап көріңіз. Ашық төменге. 2. Енді 3. Төмен. Жоғары. Төмен. Қайтадан 2. Сосын 3. Өзігі ашықты көрдіңіз бе? Осылай сандар арқылы тез-тез үйреніп кетуге болады. Рахмет қатысқаныңызға. Жақсы. Сізге не шоколад. Үлкен рахмет қатысқаныңызға. Жақсы. Рахметсіздер ме? Домбыра тарта аласыздар ма? Біздің жеңіл әдіс бар. Сол бойынша тартып көрсеңіздер, домбыраны алып, сізге түсіндіреді. Тарта аласыз ғой? Көріңіз ал. Бәрібір кез келген. Бізде міне тарта алады екен домбыра, бір қатысушы. Жақсы болғанда ке? Жақсы жарайды.
Тарта беріңіз, тарта беріңіз. Ой, жарайсыз. Ой, Қандай үй бәрекелді. болды? Соққыңыз. Музыкальный школ бітірдіңіз бе? Домбыра. Қатысасыз ба? Өте жақсы болды. Міне бізде оңай әдісі арқылы тартып байқап көрдік. Мына сандар арқылы ше. Міне сандар тек санап табасыз. Үстіндегі санды үстінен, астындағы санды астынан. Міне мынау төменге, мынау жоғарыға. Көресіз бе? Нөлді баспайсыз, просто төменге тартып жібересіз, нөл болса. Мынау үсті, мынау асты болады ғой. Түсінікті ма? Төменге тартыңыз, бірінші баспайсыз, нөл басылмайды. Енді екі. Иә, мынау үстіге. Енді үш. Мынау үш қой. Астында үш тұр. Үш тұр. Жоғарыға. Тек қана үшті басасыз, мынау үш тұр нөл. Жоғарыға. Жоғарыға екі. Екі жоғарыға. Жоғарыға. Үш қайттан төменге. Тағы көрік осына. Үшке бармай қалдыңыз ғой. Үшке бармай қалдыңыз. Үшке бармай қалдыңыз. Екіде қалып қойдыңыз. Дұрыс. Көрдіңіз бе? Оңай әдісі, тек сандар арқылы санап табатын. Жақсы, рахмет. Сәлеметсіз бе? Сіз домбыра тарта аласыз ба? Бізде жеңіл әдісі бар үйренудің. Бізде мынадай жеңіл әдіс бар. Міне, домбыраны бірден тартып кетуге болады. Осы әдіспен сандар арқылы тартып байқап көресіз ба? Домбыраны алып. Просто көріңіз тек. Міне, мысалы, үстіндегі санды үстінен басасыз, астындағы санды астынан. Нөл болса баспайсыз, сандар болса басасыз. Мысалы, бір болады, екі болады. Үсті, асты. Мысалы, басында баспайсыз ештеңе, просто төменге қағыс төменге. Мына саусақпен төменге, қоңыр жерін тартасыз. Мына саусақпен, дұрыс. Төменге. Батырып тарта беріңіз барынша. Енді астынан екінші беріне. Жоғарыға. Жоғары төбеге қарай, дұрыс. Енді үшінші беріне. Астынан. Жоқ, үш астында тұр ғой, нөл, мынау асты. Мынау төменге қағыс, мына стрелка. Төменге. Төменге тартасыз, қол түсіресіз төменге. Дұрыс. Дұрыстап түсіре беріңіз барынша, қаттырақ. Енді үште тұра бересіз, просто жоғарыға тартасыз енді. Аспанға қарай, дұрыс. Енді екінші пернеге барасыз. Мынаны төменге тартып жіберіңіз, тағы төменге. Енді екіге барасыз. Жоғарыға тартыңыз. Астынан дұрыс. Жоғарыға болады. Енді үш қайттан. Үшті басасыз, астынан. Төменге. Үстінің барлығы нөл. Тағы бір кішкене көріп жүріңіз, сосын болды. Тағы бір басын кішкене. Қай жерде асты, қай жерде? Мынау үсті болады, мынау үстіңгілер, мынау астыңғылар. Оны үстіңгілдегілерді үстінен басасыз, астындағыларды астынан. Мұнда бәрі астында жоқ. Үстін себебі үстін баспайды ше, үстін нөл қылып қойған ғой, нөлді баспайды. Үстін баспайды, астын ғана. Астын ғана. Тарта беріңіз. Бірінші ашық, сосын екі. Төменге, екінші перне, сосын жоғарыға.
Осы астынан басасыз, астынан. Бірыңғай асты, үстін баспайсыз вообще. Тек астын басасыз, иә. Төменге. Төмен. Енді жоғарыға. Тұра бересіз, иә. Төменге. Екіге барасыз, енді қасында тұр дәл. Бұл жоғарыға мына сірек. Жоғарыға, жоқ, аспанға қарай. Енді 3 төменге. Қасында тұр, 3 төменге тартасыз. Дұрыс. Жақсы, рахмет аға. Оңай әдіспен тез тартып кетуге болады. Осы оңай әдіспен барлығы тез үйреніп кетіп отыр осы әдіспен. Рахмет қатысқаныңыз үшін. Рахмет. Бізбен бірге болыңыздар. Тағы да біз адамдардан сұрақ беретін боламыз. Кім домбыра тарта алады. Сәлеметсіз бе? Сіз домбыра тартып білесіз бе? Жоқ. Тартып бересіз бе? Бізде жеңіл әдісі бар. Бізде осындай міне оңай әдіс бар. Сандар арқылы үйрену. Яғни мына сандарды тек санап табасыз. Үстіндегі санды үстінен, астындағы санды астынан. Тартып көресіз бе? Көрейік. Домбыраны алып көріңіз. Осы үстіңгі, мынау астыңғы. 0 болса баспайсыз, үстіндегі санды үстінен, астындағы санды астынан басасыз. Мынау төменге, мынау жоғарыға. Ол осы 2 астынан басасыз. Мысалы 2 болса, екінші бірінен басасыз. Түсінікті ғой, көрейік. 2, 3, тағы да қайталау әрі қарай. 2, 3. Сөзімен қосып айтуға да болады. Әрі қарай екінші жол. Тенеп едім өзіңе, көздерімнің қарасын. Дұрыс. Осы оңай әдісі. Жақсы. Түсінікті ғой? Енді қалай әдісі оңай болды ма? Пікірді айтып берсеңіз, қалай болды жалпы ойыңызды ше? Кішкене қиындау ма, түсініксіз. Кішкене қиындау ма, түсініксіз, бірақ ойнап алдым. Кішкене. Тез тартып кете алдыңыз ба? Қалай, бірден түсінікті ма дегенім ғой? Бірден тартып кетуге бола ма? Иә. Болады. Жақсы, рахмет. Рахмет. Біздің YouTube канал домбыра үйрену жеңіл әдіс деп тұрады. Терсеңіз шығады. Домбыра үйрену жеңіл әдіс. Міне, достар, осы оңай әдіс арқылы бірден түсініп кетті, міне, қатысушымыз. Сіздер де осы әдіспен үйрене аласыздар. Міне, аягөз қайда барасың? Жаным маған дарасын, торып сезім қаласын, тенеп едім өзіңе, көздерімнің қарасын. Міне. Бізбен бірге болыңыздар. Біз келесі видеоларда да адамдардан сұрақ беретін боламыз. Домбыра тарта ала ма? Ал сау саламатта болыңыздар.